Жай қой. Ах, таң атты ғой, әйтеуір зорға дейін түн ұйықтамай шыққан едім. Ей, мына әскерлер не істеп жүр? Ей, кәлем әскерлер, сендер не істеп жүрсіңдер? Бізге қытайлар келді деп естідік. Солармен енді күресеміз деп отырық. Хан ием сізге айтты. Кеше түнде айтпай, не істеп үйге кіріп ұйықтап қалып едім. Енді қашан шабуыл жасаймыз? Бүгін немесе ертең. Сіздің қалауыңыздамыз. Біз сіздің әскерлеріңіз боламыз бүгіннен бастап. Мә саған. Мә, достар. Ё-моё, маған ханым әскер берді ғой. Енді қытайлар ісім сендермен болады. Ей, бола ма? Е, менің астымнан жасап жүргендер бар еді. Пиш отсюда, мышек. Қазір мынаны сындырамыз. Соны тез-тез. Түсу керек жертөлеге. Так, так, так. Міне. Ағам, ай, ағам. Сен де тірі болсаң қайтер едің, ағам. Арбалет, арбалет, марбалет бүкіл алайық. Қорғаныс, қорғаныс. Анау, мынау, бүкіл алайық. Кәдімгі нелер екен. Эх, ағам қазір заттарын қолданамын енді. Қолданба деп еді маған. Енді амал жоқ, достар. Үйге салып тастайық жаңа. Оны бірінші біз күшпен емес, ақылмен жеңуіміз керек. Так, енді біз оны алуымыз керек. Мәссаған, мына ауыр екен ғой, ә. Достар, мыналар ауыр ғой. Енді темір екен да, достар. Болды. Біз олармен енді күресеміз. Әскерлер, кеттік. Ей, әскерлер, бүгін біз анау тұрған Қытайдың басын алып, қырып, жойып, түп тамырымен құртуымыз керек. Түсіндіңдер ме? Түсіндік, түсіндік. Онда кеттік ендеше. Вперед, әскерлер! Алға, жүріңдер ей. Жайлап баруымыз керек. Әйтпесе бізді атып тастауы да мүмкін. Жайлап барам. Қар жауыпты ғой өте түнмен. Кеттік, жүріңдер, жүріңдер. Жүрсеңдерші етпейді. Тыныш енді жайлап жүруіміз керек. Жүріңдер, тез-тез. Жүрсеңдерші болсаңдар. Ойбу. Е, қытайлар, өлгілерің келмесеңдер, есікті ашыңдар. Аш! Сындырамыз. Ойбай, ау, ойбай. Ой, ой, әскерлер, мені қорғаңдар. Ойбай, мен қорғаңдар. Көрдіңдер ма? Өлтіріңдер, аямаңдар. О, маған әлі жетеді екен ғой. Бағадырмет өлтіреді мені. Арада бір сағат өткен соң. Ура, біз жеңдік, біз жеңдік. Ура, енді мына үстіндегілер ғана қалды. Олар біз үшін түк емес. Бірақ әскерлерін дым қамады. Өкінішке орай. Ну, Абайлауым керек, абайлауым керек, абайлауым керек, абайлауым. Ай, түсу керек, түсу керек. Бір-біріне түсу керек. Болды, біз жеңдік, ура! Ақша! Ема! Ема! Достар! Ақша ғой мынаның бәрі! Ема, мен шіркін баймын болды. Алып алуым керек енді, тез, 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 тез. Давай, давай, давай. Алып алуым керек, алып алуым керек. Ах, мен енді шалқып, балқып өмір сүретін болдым. Ой, достар, көрдіңдер ма? Ох, енді мен баймын, баймын. Мә, жауып кетейік. Мына менің атыма ұқсайды екен. Сені енді бүгін бордақылаймын, кешір мені қойым. Ойбай ау, менің ешегім қайда? Жительдер, енді алып сендерге беріледі. Мен болды, кетем. Ойбай ау, ей, тыңдасай. Ой, ұйқыбас десе. Ой, енді кеттік, біз де ұйықтайық енді. Ах, енді мәртебем қайда екен, а? Ойбай ау, қатты секіреді екен ғой мен. Ойбай! Мына әлемнің өзі жалғыз өзі қорғай алатын шығар бұл ауылды. Болды, Қазақстаннан мен кетемін. Басқа әлемге барып енді шалқып өмір сүремін. Ах, енді мен осы тегіс әлеміне келдім. Мынандай сумкалар сатып алдым, ақшаларын салып қоясың деп. Ей, өзбектер! Ассалаумағалейкум, өзбектер. Акасы. Уалейкум ассалам. Өзбектер, осы жерден бірі дәу. Дәу бір. Дәу. Одан да дәу. Сарай соғыңдаршы, бопты ма? О, әкесі, бопты ғой. Бір ауыз сөзіңіз мөлдіреген көзіңіз ғой. Бопты ғой, әкесі. Онда бопты. Қанша күнде бітесіңдер? Ой, әкесі, ары кетсе бір айда. Қанша ақша аласыңдар? Ой, әкесі, 3 стак аламыз ғой, ары кетсе. Ой, бопты. Дәу, сарай соғыңдар, бопты ма? Әдемілеп тұрып, әдемі, әдемі, әдемі. Түсіндіңдер ма? 5 адам бір айдың ішінде соғып бітіре аласыңдар ма? Ой, әкесі, әлектемесеңіз де болады. Ой, бопты онда. Әдемілеп соғыңдар. И бір ай өтті, көрейік. Ола, әдемісің-ай. Ассалаумағалейкум, әкесі. Уалейкум ассалам. Ей, не әдемі сарай екен, осы ма? 3 стакқа. Ого, мынау саған. Осы саған. Міне, ішін ашып көр. Ойбай ау, әкесі, мынаның ішінде тым көп ақша екен ғой. Қой бер, бауырым, қой бер. Енді кететін шығарсыңдар, ә? Басқа жаққа қарай. Ой, әкесі, кетеміз ғой біз. Ойбай, нерге ақшаларым, нерге ақшаларым қойып тастамасам, шашып, ойбай, құрсын. Мына ішінде толған ақша, ақша. Мә, енді мынаның ішіне дым соқпаған. Болыпты. Енді өзбектер шақыру керек енді мына ақшаларды. Құртайын сәл жайлап енді. Ей, сәлем, достар! Келесі видеосын қаласаңдар, осыған 10 лайк жинаңдар, бопты ма? Ендігісі сериясы тез-тез қызықты болар деген үміттемін. 10 лайк жинасаңыздар, келесі бөлімін көресіздер. Пока, пока, достар!